Абай Құнанбаев, 7 қара сөз. Жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам. Бұл тәннің құмарлығы. Бұлар болмаса, тән жанға қонақ бола алмайды. Хан өзі өспейді, қуат таппайды. Біреу білсем демейді. Не көрсе соған талпынып, жалтыр-жұлтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып, дәмін татып қарап, сырнай керне болса, даусына ұмтылып, одан ержетіңкірегенде, ит үрсе де, мал шуласа да, біреу күлсе де, біреу жыласа да, тұра жүгіріп, ол не етеді, бұл не бүйтеді, деп көз көрген, құлағы естігеннің бәрін сұрап, тыныштық көрмейді. Мұның бәрі жан құмарлығы, білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деген. Оны білмеген соң, ол жан адам жаны болмай, хайуан жаны болады. Құдай Тағала хайуанның жанын адамның жанынан ірі жаратқан. Сол қуат жетпеген, ми толмаған, ессіз бала күніндегі бұл немене, ол немене деген бір нәрсені сұраса білсем екен дегенде, ұйқы, тамақ та есімізден шығып кететұғын құмарлығымызды ержеткен соң, ақыл кірген соң, орнын тауып, ізденіп, кісіні тауып, сұранып, ғылым тапқандардың жолына неге салмасқа? Жоқ, біз олай қылмадық. Ұзақтай шулап, қарғадай барқылдап, ауылдағы боқтықтан ұзамадық. Ой, тәйір-ай, кіммен кім артық дейсің, дейміз. Жан бізді жас күнімізде билеп жүр екен. Ержеткен соң, күш енген соң, оған билетпедік. Жанды тәнге бас ұрғыздық. Көңіл айтып тұрса сенбедік. Біреу айтса да ұқпаймыз, біреу ақыл айтса, өз білгенім өзіңе, өз білгенім өзіме, кісі ақылымен бай болғанша, өз ақылымен жарлы бол деген дейміз. Артығын білмейміз, айтып тұрса ұқпаймыз. Көкіректе сәуле жоқ, көңілде сенім жоқ. Құр көзбен көрген біздің хайуаннан, малдан неміз артық. Қайта бала күнімізде жақсы екенбіз, білсек те білмесек те, білсек екен деген адамның баласы екенбіз. Енді осы күнде хайуаннан да жаманбыз. Хайуан білмейді, білем деп талпынбайды. Біз түк білмейміз, біз де білеміз деп надандығымызды білімділікке бермей, таласқанда өлер тірлерімізді білмей, күре тамырымызды адырайтып кетеміз. Қорыта айтқанда қоғамның өзгеруі, әлем жетістіктерінің дамуына байланысты. Ұрпағымыз білсем, үйренсем, тыңдасам, өмірдің жаңалықтарын меңгерген, жақсы өмір сүруге бет бұрған. Ұлы Абайдың қара сөзіндегі ой арманын бүгінгі ұрпақтары орындады. Ұлы Абай арманы орындалды. Біз Ұлы Абай армандаған бақытты ұрпақпыз.